результат айтатын болсам, мен өзімнің анамның результатын айтып беремін. Иманшылы ішті бұл продукцияның, әкем сахарный және жаңағы инсульт алған болатын, инсульттен кейін инфаркт алып, инсульт алған адамның жағдайы емес те, постельный режим болып қалды. Сол аралықта біз бұл продукция жайында естідік. Және де 2020-да карантиннің кезі Қазақстанда 3 айға астрологияға жұмыстар барлығы босатылған уақыт өте қиын жағдай болды. Соған қарамастан біз Қазақстанда результаттарды көре отыра әкем үшін алдық. Ең бірінші әкем іше басқан кезде өзімнің анам ол кезде ондай ешқандай симптомдары болған жоқ анамда. Әкеммен бірге іше бастаған просто өзі үшін да. И сол кезде жаңағы бұл препаратты ішіп тастаған кезде бұл адам ағзасында егер қандай да бір ақау болатын болса оны қозғайды екен да. Сонда біздің анамыз өте ауыр халде больницаға түсті. Біз сол аралықта білдік мамамда рак 4 стадия екен. Білесіздер, рак клеткалары ол бүлдір де бермейді адам организмінде. Ол бір стадияда, екінші стадияда біз ештеңе байқалған жоқ денсаулығында. Солай іше біле жаңағы сұрастырамын келгенде бұл препарат адамның организмінде егер ауыратын жеріңіз болса оны қоздырады екен, сол арқылы емделеді екен ол жер. Егер де бұл препарат, мен өзім ойлаймын да, егер де бұл просто ішіп и сразу сауығып кетсеңіз, ол какое то чудо болар еді. Например, да, қаншада бердіңіз, сан қандай уақытта алып қалай болды? Бір жыл бағамында ішті. Біз, конечно, медицина жағынан емделдік, химиялық. Сол аралықта өзім жұмыссыз болғандықтан мен анамның қасында көп жүрдім да өзім. Сонда біз онкологияға бірінші рет барып тұрмын, анализдерін тапсырдым, жүрдім, қаншама ауру адамдарды көрдім. Сол кезде менің анам ол кезде ішіп жүрді бұл препаратты и врачтарға айтқан жоқ ешқандай. Менің көзім жеткені, көзімнің көргені химия алғанда да лучевой не алды жаңағы процедураларын алды да. Сол кезде қасындағы адамдармен салыстырғанда менің анам өте жақсы сезінді өзін, өте жақсы алып шықты өзін. Потому что ракпен ауырған адам, химияны алған адам жаңағы организмде түгел живой иммунитет өлтіріп тастайды ғой рак клеткамен бірге да. А қасындағы вот жаңағы бірге жатқан адамдардың состояниесі мен анамды салыстырғанда мен құдайға шүкір дей бердім. Басында бізге бұл диагнозды болған жоқ. Біз ойладық, 4 стадия все бітті, потому что врачтар солай айтты, біз солай көндірді да. Все, біз ешқандай сіздерге гарантия бере алмаймыз, потому что 4 стадия білінбеген как-то. И все, біз только жаңағы бақыт бағдар береміз, ары қарай бұралмадан деп біз солай шығарып. Біз даже вот енді әрбір адамға ойлаймын, анасының жаңағы диагнозы солай дегенде ауыр тектер. Бізге өте ауыр жағдайлар болды сол кездері. Бірақ мен ойлаған жоқпын, енді емін осы белевірден менің анам жақсы болып кетеді деп біз ойлаған жоқпыз. Біз бардық, біз қаншама жерге ем алдық, жаңағыдай химиотерапиясын болсын, лучевой болсын да. Бір жыл дауамында іштік. Біз қараған жоқпыз, қолымызда ақша болған жоқпыз дейді. Бізде үйде бәрі жұмыссыз, ол кезде карантин. Соған қарамастан қарыз алып іше бердік. Менің ең бірінші көрген әкем результат көрді. Жүре бастады, аппетиті күшті бола бастады. Қолын ұстай алмайтын әкем өзі состоятельный тамақ іше бастады. Одан всю жизнь сахар болып келе жатқан жаңағы папам все время пакет дәрімен жүретін адам да, учетта тұрған. Сахарда олар алтай сайын қаралады ғой учетта тұрғасын. Алтай сайын олар жаңағы результатын тапсырады, анализдер тапсырады. И сол алты айдың дауамында әкемнің ең бірінші результаты алғаны сахарынан учеттан алынды. Вообще врачтар таңғалды, қалай деп не іштіңіз деп та, сотяма не іштіңіз, сахар нормаға келетіндей врачтар сенген жоқ. Бірақ әкем айтты, что қандай не ішкенін. Қазір аллаға шүкір әкем жақсы. Рахмет, ата-анамыз қалып жатыр.